Сәлеметсіздер ме, құрметті 9-шы сыныптың оқушылары, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз химия пәні бойынша бөлім бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмаларды орындайтын боламыз. Ең алдымен арнамызға тіркеліп және лайк басып, басқа да тапсырмаңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бізде бөлім тотығу-тотықсыздану реакциялары бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Бізде бірінші тапсырма электронды беру үрдісі қалай аталады? Бұл бізде тотығу. Жалпы бұл жерде жауап В варианты дұрыс болады. Назарларыңызға найзағайдың әсерінен жүру мүмкін реакциялар ұсынылған қай қатардағы жауап реагент молекулалары болып жатқан процестерді дұрыс деген жалпы көрсетеді. Бұл бізде В варианты тотығу, тотықсыздану. Келесі тотығу үдерісіне сәйкес келетін тұжырым. Бізде жалпы тотығу дәрежесі өседі және оттектің мөлшері артып, сутектің мөлшері кемейді. Келесі төртінші тапсырма бізде жалпы берілген екен. Жалпы құрметті оқушылар, бізде калий және де хром осындай бізде элементтер берілген. Бұл жерлерде сіздер теңдеудегі заттардың үстіне тотығу дәрежелерін көрсетесіздер. Мен әрине осы жерге барлығын көрсетіп кеткен болатынмын. Барынша сіздерге осы жерде көрсетіп кеттім. Әрине менде жалпы жазатын болмағандықтан бұл жерге құралдар сол себептен осындай фотомен түсіріп шағын сіздерге көрсетіп кеткен болатынмын. Келесі Б бөлігінің тапсырмасы құрамындағы атомдары тотықсыздандырғыш және тотықсыздандырғыш қасиет көрсететін реагенттерді анықтаңыз деген. Бізде бұл жалпы біріншісі бұл тотықтырғыш, ал екіншісі бұл тотықсыздандырғыш процесі. Осы жерде барлығы көрсетілген. Бізде бұл хромның 3 дәрежесі бұл жалпы тотықсыздандырғыш процеске жатады екен. Тотығу дәрежесін пайдалана отырып тотықтырғыштың атауын жазыңыз деген. Бізде осы жерде көрсетіп кеткен болатынмын. Бізде жалпы элементтер берілген. Бұлар бізде калий, хром және оттек. Электрондық баланс әдісі арқылы тотығу процесінің теңдеуін жазыңыз деген. Бұл жерде де көрсетіп кеткен болатынмын. Тотықсыздану процесінің теңдеуін жазыңыз деген. Осы жерде тотықсыздану процесі жалпы жоғалту процесі, ал жалпы келесі бұл тотықсыздану процестерінің теңдеулерін қолдана отырып реакцияның молекулалық теңдеуін жазып теңестіріңіз деген. Бұл жерде жалпы процесі қосып алу процесі. Тотығу және тотықсыздану процесіне электрондарды қосып немесе беріп жіберу тұрғысынан анықтама беріңіз деген. Жалпы бізде тотығу бұл химиялық процесс, онда атомдар немесе молекулалар электрондарын жоғалтады. Бұл жағдайда заттың тотығу дәрежесі оксидтілік күйі өседі. Мысалы, темірдің тотығу кезінде темір атомы электрондарын жоғалтып, темір немесе темір ионына айналады. Ал келесі бізде бұл тотықсыздану. Жалпы тотықсыздану бұл химиялық процесс, онда атомдар немесе молекулалар электрондарын қабылдайды. Осылайша заттың тотығу дәрежесі төмендейді. Мысалы, оттегінің тотықсыздануы кезінде оттегі молекуласы электрондарды қабылдап су молекуласына айналады. Жалпы H2O бұл су молекуласына айналдырады екен. Тотығу және тотықсыздану процестері әрқашан бір-бірімен байланысты, яғни бір зат тотықса, екінші зат жалпы тотықсызданады. Келесі бұл бізде 5-ші тапсырма. Жалпы 5-ші тапсырмада бізде хром және оттегі, хром мен оттегі көрсетілген, бұл— аталады. Ал бізде хром
осы жерде жалпы тотығу хромның 2 дәрежесі және 6 дәрежесі көрсетілген. Хромның 2 дәрежесі және оттектің 3 дәрежесі және 3 H2 деген бұл су, 2 хром, оттек, сутек. Бұл жалпы бізде тотықсыздану. Келесі бұл хром мен оттек қосылған 2 су және бізде хром, оттек, сутек. Бұл тотықсыздануға жатады жалпы аталуы. Келесі қандай үрдісте хром 2 оксиді жалпы тотықтырғыштық қасиет көрсетеді деген. Бұл жерде дұрыс жауап А. Дұрыс жауабы осы. Бізде Д варианты. Хром 3 оксидіндегі хромның тотығу дәрежесі аралық мәнге ие болғандықтан тотықтырғышта жалпы тотықсыздандырғышта қандай қасиет көрсетеді деген. Бұл жерде хром және де азот көрсетілген. Осы жерде барлығын сіздерге жазып көрсеткен болатын. Осыдан қарап кетсеңіздер болады. Төменде хром оксид жалпы төменде хром 3 оксидінің химиялық қасиеті көрсетілген. Тотығу, тотықсыздану реакцияларын анықтаңыз деген. Бұл жерде хром мен оттек және 2 алюминий және оттек 3 дәрежелері, алюминийдің 2 және оттектің 3 дәрежесі және хром. Келесі бұл хром және хромның 2 дәрежесі және оттектің 3 дәрежесі. Бізде калий және хлор мен оттек. Бізде бұлар жалпы оттектің 3 дәрежесі және 2 калий және де бізде оттек. Көміртек пен оттектің жалпы 3 дәрежесі. 2 калий және де хром оттектің 4 дәрежесі және оған қосамыз калий мен хлорды. Оған тағы да қосамыз 2 мен жалпы көміртек пен оттектің 2 дәрежесін. Жалпы бізде дұрыс жауап Б мен С. Құрметті оқушылар, біз енді әрине дескриптор бойынша жұмыс жасаймыз. Дескрипторда бізде толық балл 20 балл. Осы 20 балдың тоқтай 20 балын жинаған болатынбыз. Енді құрметті оқушылар, осы еңбегімізді бағалап, арнамызға тіркеліп, және лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақыттарда екінші БЖБ-ны шығаратын боламын. Сол себептен біздің еңбегімізді бағалап кетуді ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, сау болыңыздар.